Сәлем, достар! Бүгін бізде мына жерде көрсетіп тұр қаншаншы екен. Бүгін бізде 25-і, иә, 25-і, жұма. Біз маникюр істетуге барамыз дедім, иә, айттым. Біз қазір үйді жинап, прям ужас болып тұр, ешқандай бет қолымды жумадым. Қазір шашымды кеше тараған болатынмын, тағы да тарап қоямын. Шашымыздың ұшын қырықтырамыз дедім. И солай, біз қазір тырнағым вообще кетіріп кетіріп тастағым келді, жыным тиіп. Солай, мына жақтағы төсектерді әлі жинау керек, біз жинамадық. И мен сіздерді зарядкаға қоямын, киінеміз. Мен қазір не киінетінімді сіздерге көрсетіп жіберейін, не киетінімді. Мен мынандай, алдында көрген шығарсыздар, мама сатып алып берген кофточка, потом оны осындай под цвет розовый, не еді аты, джинсы. Қазір цветті қосайық. Потом мынандай жеңі бар не киемін, джинсовка. Солай, біз қазір үйді жинап болғаннан кейін ағам магазинге барады, әр нәрсе әкеледі. Солай, біз барлығын үйде жинап, сөйтіп болайық, сосын көрсеміз. Мен ыдыс жуып, шаң сүртіп болдым, иә. Нұраймен барам, Нұрай, сосын Анеля әпшемен. Макетка. Ой, маникюрға барамыз. Мен осындай просто джинсы киіп алдым и мынандай мама сатып берген футболка киемін обязательно дедім, и осы джинсовка киіп алдым. Достар, міне, мен осындай кроссовка киіп алдым, міне, қазір көрсетемін. Осылай, достар, біз кетіп бара жатырмыз, енді шығып бара жатырмыз дегенім. Ешкім жоқ па, барғым келген. То есть солай, достар, қазір біз шығамыз, біз киіндік. Міне, Анеля влог түсіріп, сөйтіп жатыр. Нұрай, кел. Ау. Күн күн ба? Вообще ұнап тұрған. Достар, қазір біз Нұраймен шығамыз. Анеля бірінші болып кетіп бара жатыр. Қазір білмеймін, нақтысын гуглден іздеген ба, маникюрлар көріп, оны скриншот етіп, скрин етіп алдық. А, телефоннан. Иә, мен телефонымнан и Анеляның телефонынан, барлығын Анеляның телефонына жинадық. Соларға жіберіп жіберіп, соны қазір кетіп бара жатырмыз. Ой. Мен просто тырнағым ана шомылып жатқан кезде кетіп қалды жартысы, ал жартысын өзім кетіріп тастадым. Достар, біз келіп қалдық, барған соң көрсеміз. Қалайсыздар? Мен біз уже жвачка алдық, үйге барған соң көрсеміз тырнақтарымызды. Қазір уже біз күшті көңіл күй болды бізде, и шашымызды қидыртып, өрттіріп алдық, просто өртіп бердім, ешқандай ақша емес, иә, просто өртіп бердім. Сондай. Өзіме ұнады тырнағым, міне, көрініп тұр ма? Күшті, иә. Үйде болған болады. Давай, кеттік. Бәріңе сәлем. Мен сіздермен шынайы, иә, бағадегі влогтың жалғасы. Міне, осылай істеттім тырнағымды. Мына көрініп тұр ма сіздерге? Светка. Мына шынайы деп жаздырттым. Ш деп. Міне, осындай тырнақ. Жалпы өзіме қатты ұнады. Солай. Мен қазір сабақтарымның барлығын орындаймын. Міне. Сабақтардың бәрін орындап болған соң көрсеміз. Сау болыңыздар.